Кальян тартудың үкімі тура темекі тарту екеуі бір. Енді арақ ішуге тең емес, әлбетте, бірақ десе де жақсы нәрсе емес. Арабияда шегеді екен ғой, деп өткенде біреу қоймайды. Арабтар не өлсе, біз бәрібір өлеміз бе не? Арабтар не бір-бірін өлтірсе, біз өлтіреміз бе не бір-бірін? Не сөз ол? Біз арабтарға қарамаймыз, арабтар бізге авторитет емес. Бізді сол үшін түсінбей жүргенде бар. Арабия бүйтеді екен, Арабия сөйтеді екен, табақты басып, ана дастарханды басады екен. Баса берсін. Не істейміз біз? Біз Арабияға қарамаймыз. Біз Құранға қараймыз, біз пайғамбарымыздың сүннетіне қараймыз, біз ата-бабамыздың дәстүріне қараймыз, біздің жолымызға қараймыз. Біз оған қарамаймыз, Арабия не істесе істесін. Түсінікті? Сондықтан Арабияға қарамаңыздар. Арабиялар кальян шегеді, бәрі отырып, папасы, мамасы, әйелі, келіні, бәрі отырып алып жаңағы бүйтіп ғұр-ғұр шегіп отыр екен. Десе, жақсы нәрсе ме сол? Басқа халық бәрі жалаңаштап